Соңғы уақытта аймақтың су айдындарында, әсіресе Сырдария өзенінің бойында азаматтардың әртүрлі себептермен суға кету жағдайлары артып отыр. Тілші бейнематериалында толығырақ. Шахар бойынша суға түсуге қауіпті саналатын 27 жабайы жағажай бар екен. Тұрғындар көбіне осындай аумақтарға барып суға шомылады. Салдарынан жыл басынан бері өңірімізде 16 адам суға кетіп қаза тапқан. Бір ғана шілде айының өзінде облыс көлемінде 21 оқыс оқиға тіркелген. Құтқарушылардың айтуынша болған жағдайдың 11 адам өлімімен аяқталса, 10 адамның ғана өмірін құтқару мүмкін болған. Тілсіз жаудың құрбаны болған адамдар арасында балалар да бар. Қызылорда қаласы тұрғындарына айтамыз, мысалы судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырамыз, және оның қоса белгіленбеген аймақтарға суға түспесе екен дейміз. Ішімдік ішпеуге, судағы қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырамыз. Оның қоса өздеріңізге белгілі, жыл басынан бері 16 адам қайғылы жағдайға ұшырап отыр семьяда, оның төртеуі бала. Қалаға келсек, қала бойынша 7 адам қайтыс болды, оның екеуі бала. Қала қарасты су айдындарында тек екі жерге ғана суға шомылуға рұқсат етілген. Алайда қала тұрғындары қайғылы жағдайлардың орын алғанын біле тұра ескертулерге мән бермеуде, дейді құтқарушылар. Ал жағалаулар маңына қойылған ескертпе тақтайшаларды елемейді де. Біздің мына атқарып жатқан жұмыстарымызға қарамастан белгіленген жерлерге көбінесе ішкі істер қызметкерлерімен бір рейдтер жүргіземіз. Кейбір мысалы Қызылорда халқының түсінбеушіліктері бар. Неге түсуге болмайды, неге знактарын қайда знакты қоямыз, оның знак қойған знакты халықтар алып тастайды да түсе береді. Кейін бойынша біздерге айтады, заң бойынша мына жерде знак тұру керек, знактарын қайда деп. Негізі бірақ қаладан ақша бөлініп, жекеге дейміз ғой, содан бөлініп жасалып орнына қойылған. Сондай ақ мамандар өзен көлдер маңында балық аулау кезінде де абай болуды сұрайды. Жыл басынан бері аталған жайт бойынша 4 адам қаза тапқан. Сонымен қатар құтқарушылар іздестіру жұмыстары барысында тұрғындардың түсінушілік танытып, сенім білдірулерін сұрайды. Тағы екінші мәселеміз бар, тағы да құтқарушыларға көбінесе кері әсерін тигізетін. Мысалы іздестіру жұмыстарына жүргізуге барған кезде көбінесе біздің айтқандарымызға сенбейді да, ана не қылдаймыз, құмалақшылар дейді ғой, сол құмалақшылардың айтқанын тыңдайды көбінесе. Ал телефон арқылы басында болып тұрған бізге сенбейді да, құмалақшы мысалы айтады, мынадай жерде мынадай жерге сол жаққа барыңдар дейді. Ал оны айтқанын сенбесең, жаңағы өздері ашуланып тұрған, уже қайғырып тұрған адамдардың айтқанын сенбесең, ол ашуланып сол біздерге соған айтқан істеп көңілін табуға тырысамыз біз. Жалпы жыл басынан бері аймағымызда 30 оқыс оқиға тіркеліпті. Осыған орай судағы қауіпсіздік жағдайларын бақылау, қайғылы жағдайдың алдын алу жұмыстары жалғаса бермек. Әділжан Бердібеков, Шыңғыс Абаев, Алдын Азарнағымет, Қызылорда телеарнасы.